Мұғалімге да оқушыға да көмек күші құрал ретінде телеканалдармен келісім жасалып, бүгінгі күні Балапан және Ел арна телеканалдарында телесабақтардың да жүргізілуі қарастырылды. Ол сабақтарда аптаның 5 күні жүргізілетін болады. Бүгінгі күні осы Нұр-Сұлтан қаласындағы ең жақсы мұғалімдер сабақ беретін, ол жаңа халықаралық мектептердегі, мына Нұр-Сұлтан қаласындағы жалпы білім беретін мектептердің үздік мұғалімдері, Назарбаев зияткерлік мектептерінің мұғалімдері. Нұр-Сұлтандағы ұстаздар береді. Нұр-Сұлтандағы және бірнеше халықаралық мектептердің де, жекеменшік мектептерде осы сұрақтарға атсалысып жатыр. Барлық неғұрлым жақсы деген мұғалімдеріміз осы теледидардан жақсы сабақ үлгілерін көрсетіп береді деп, осы түсіру жұмыстарын қазіргі күні бастадық. Біршама 200-ден аса сабақтар қазіргі күні түсіріліп болды. Осы каникулдан кейін 6 апрельде, сәуірде балалар бейне сабақтарда нақты не оқытады бұл жерде? Қандай нұсқау беріледі? Біріншіден бейне сабақтарда міндетті түрде 4.90 бойынша мемлекеттік стандартқа сәйкес бағдарламалар бойынша сабақтар жүргізіледі. Ол толық сақталуы тиіс, өйткені оқу жылының соңында біз мемлекеттік стандартты әрине орындауымыз керек. Сондықтан бұл тек қана осы стандартқа оқу бағдарламаларына сәйкес сабақтар әр пайым бойынша жүргізілетін болады. Оның мазмұнын біздегі ұлттық білім академиясы Алтынсарин атындағы қадағалайды. Манар Елекенова осы жерге қатысып тұр. Бұл кісілер нақты білімнің мазмұнына байланысты ұстанымдарды болып, сол сабақтардың түсірілімінің басында жүрген адамдар осы әдіскерлер.